Сабағымыздың мақсаты Ұлықбек Есдәулет Қара Пима поэмасындағы әлеуметтік теңсіздік мәселесін көтереді, шынайы өмірмен салыстырады, кейіпкер іс-әрекеттеріне баға береді, үзіндідегі оқиғаларды жинақтап ұсынады. Ұлықбек Оразбайұлы Есдәулет, қазақтың ақыны, журналист. 1954 жылы 29 сәуірде Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданы Үлкен Қаратал ауылында дүниеге келген. Әкесі Есдәулетов Оразбай ардагер, орта мектептің химик-биологы болған. Анасы Салықбаева Роза Сейітжанқызы, зейнеткер, филолог, тіл маманы. Ақынның көптеген шығармашылықтары басқа да шет елдерге тараған. Мың 1971 жылдан Шығыс Қазақстан облыстық газетінің корректоры, 1977 жылдан бастап Республикалық Қазақстан пионері газетінің бөлім меңгерушісі, 1979 жылдан жазушы баспанасының редакторы, 1985 жылдан Қазақ телевизия жастар редакциясының редакторы болған. Ақынның көптеген өлеңдері, шығармашылықтары, жинақтары және де ән сөздерінің авторы болғаны мәлім. Қанат қақты, жұлдыз жарығы, Аптайдың алтын тамыры, киіз кітап, ынтық зар, Әбілхаят кітаптардың авторы, Заманай әні сөздерінің авторы болған. Ақынның шығармашылықтары көптеген шет елдерде аударылған. Үнді, түрік, фин, Африка, Алжир, тағы да басқа елдерде аударылған. Бірінші тапсырма. Берілген ақпарат бойынша осы сұрақтарға жауап береміз. Есдәулет Ұлықбек қай жылы, қайда дүниеге келді? 1983 жылы, 1985 жылы қай институтты бітірді? 1991 жылы қай газеттің бас редакторы болды? Министрлікте қай бөлімде басқарған? Кімнің жарлығымен қайда сайланды? Ұлықбек Есдәулет Қара Пима поэмасынан үзінді. Екінші тапсырма. Сіздерге бейнематериалды мұқият қарау, сұрақтарға жауап беру. Яғни сіздерге сілтеме берілген. Осы сілтемені басу арқылы сіздер бейнематериалды көресіздер. Бейнематериалды көріп болғаннан кейін астында сұрақтар берілген. Бейнематериалда жылдың қай мезгілі туралы айтылады? Басты кейіпкерлер кімдер? Кім ішуге сылтау табады? Ол не үшін ішеді? Оқиғаның соңы немен аяқталады? Осы сұрақтарға сіздер жауап бересіздер. Үй жұмысы. Ассоциограмма әдісі бойынша Пима диаграммасын толтыр. Яғни, алдында берілген сілтеме бойынша Қара Пима туралы сіздердің өз ойларыңыз. Назарларыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.